Рухани жаңғыру бағдарламасы жарияланғалы 2,5 жылдай уақыт өтті. Осы аралықта барлық бағыттар бойынша ауқымды жұмыс жүргізіліпті. Бейсенбі күні мемлекеттік хатшы Марат Тәжиннің төрағалығымен айтулы бағдарламаны іске асыру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы болды. Сол басқосуда әлгіндей баға берілді. Әуелгі бағыт қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру. Бұл реттегі міндеттер үкіметтің кезеңдік іс-шаралар жоспарына сәйкес жалғасып жатыр екен. Одан кейінгісі жаңа гуманитарлық білім жобасы. Оның аясында 48 оқулық қазақ тіліне аударылып, 130 жоғары оқу орнына жеткізіліпті. Электрондық нұсқалары да ғаламторда бар екен. Оны Қазақстанның Ашық университеті порталынан таба аласыз. Сондай-ақ, жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет жобасы бойынша ел тарихында тұңғыш рет қазақстандық поэзия мен проза антологиясы Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылып жарық көрген. 42-те халықаралық таныстырылымы басталмақ. Ал туған жер жобасына келетін болсақ, 10 мыңнан аса кәсіпкердің қатысуымен 1800 нысан жаңадан салынып, 1500-ы қайта жөнделген. Негізінен білім, мәдениет және спортқа қатысты ғимараттар. Ұлттық комиссияның отырысында осындай мәліметтер айтылды. Бұл жалпылама қорытынды, ал жалқылай қарағандағы жағдай қалай? Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша аймақтарда атқарылып жатқан істерді Сәкен Сейітханұлы түгендеп көрді. Қазақстанның киелі географиясы жобасы бойынша 28 тарихи нысан қайта қалыпқа келді. Солардың бірі Сығанақ қалашығы. Тарихы сонау 10-шы ғасырдан басталатын шаһарды зерттеу жұмысы 2003 жылы басталған еді. Содан бері көне қала орнынан құнды жәдігерлермен қатар сәулеттік ғимараттардың ізі табылды. Құмыра шығып атыр, үлкен құм адам белінен келетін 1,5 метрліктей. Сосын теңгелер орта ғасырдың, сырға жүзіктер, сосын сүйектен жасалған бұйымдар бар, осында шығып атқан. Өңделген асықтар бар, көмбелер шықты мысалы, бір жерден 20-30-дап, 40-тап балалардың ойнаған асықтары. Аумағы қоршалып, мұнаралы қақпасы, қорған қабырғаларының бірқатар бөлігі 3 метр биіктікке дейін қалпына келтірілген орта ғасырлық қала орны бүгінде аспан астындағы мұражайға айналды. Сығанақ қалашығы ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұраларының алдын ала тізіміне енгізілгені белгілі. Ал биылдан бастап қала маңындағы қорымдарды қазақ-өзбек экспедициясы зерттеуге кірісті. Бұл Самарқанд қаласындағы Орта азиялық зерттеулер халықаралық институтымен бірігіп істеп отырмыз. Негізгі бұл проекттің мақсаты осы орта ғасыр Сығанақ қаласындағы көне қорым орындарын зерттеу. Қазіргі таңда осы кесененің орны ашылып жатыр. Әлі де бұл жұмыстар жалғасын табады. Сонымен қатар бұл қазбадан бөлек осы орта ғасыр Сығанақ қаласының Рабат территориясында және де екі кесенінің орнын ашу жоспарлап отырмыз. Жоспар көп. Мәселен, қазіргі таңда Алматы облысындағы Ескі мемлекеттік қорық музейінің маңындағы өрнек қорымында қазба жұмыстары жүріп жатыр. Сондай-ақ Рахат қалашығындағы 2016 жылы басталған зерттеу жұмыстары өз жалғасын тапты. Бұл жай ғана зерттеу жұмыстары емес. Бұрындары мына ғылыми ортаға белгісіз болып келген жаңа бір ғылыми деректер ғылыми айналмай енеді, жаңа тағы да жаңа бір ғылыми ескерткіштер ашылады деген ойдамыз. Экспо көрмесінен кейін Есік музейіне келетін шетелдіктердің саны артты, дейді орталық қызметкерлері. Туристерге түсінікті болу үшін қорық музейіндегі экспозициялар бірнеше залға бөлінген. Бірінші зал сақ мәдениеті мен тарихына арналса, екіншісі алтын адамның тарихынан сыр шертеді. Мен Қазақстанға алғаш рет келуім. Ресейде оқып жүргенде ТМД елдерінің тарихын зерттеген болатынмын. Содан қазақ елінің киелі жерлерін көру арманым болды. Кеше Түркістан мен Ордабасы және Шымкентте болдық. Бүгін міне Есік музейіне келіп тұрмыз. Керемет әсер алдым. Менің тарихтан біле бермейтін тың мәліметтер бар екеніне көз жеткіздім. Елімізді шет мемлекеттерге жан-жақты таныту жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Соның бір көрінісі жаһандық әлемдегі заманауи қазақстандық мәдениет жобасы. Оның аясында 60 қазақ ақын жазушысының шығармалары Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылып жатыр. Екі антология шығады, біреуі проза, екіншісі поэзия, әрқайсысында 30 автор қамтылған. Сонда жиынтығы 60 автор, 6 тілге аударылып жатыр. Ағылшын, испан, француз, қытай, орыс, араб тілдері. Бұндай біздің тарихта бұрын болып көрген жоқ.
Қазақ әдебиетінің бір парасы 93 елге танылмақшы. Танылудан бөлек насихаттау жұмысы тағы бар. Қысқаша айтқанда, аударылған шығармалардың жарнамасы жетіспейді. Бұл мәселе ұлттық аударма бюросының назарында екен. Кембридж университетінің баспасын бұл жобаға тартып отырған себебіміз, ондай мекемелер жарнамасында, оны тарату механизмдерінде, жеткізу жолдарында бізден әлдеқайда жақсы біледі. Сол себепті біз бар күшімізді салып, сол Кембридж баспасын тартып, ал испан тілінде Сервантес институтын тартып, Ресейде Мәскеу мемлекеттік университетінің баспасын тартып, осыны бірге аударайық. Сіздер сапаға да ден қойыңыздар. Өздеріңіздің есімдеріңізбен, аттарыңызбен сапаға кепілдік бересіздер. Оған емес, ертең бұл әдебиеттің дұрыс таралып, сіздердің тілдегі оқырманға жетудің дұрыс жолын табуға көмектесесіздер деп келіскенбіз. Осы сынды тақырыптарды жан-жақты талдау мақсатында 4 мен 6 қыркүйекте елордада Азия қаламгерлерінің бірінші форумы өтеді. Оған 40-қа жуық елдің танымал ақын жазушылары қатысады. Ал тамыз айының соңында музейдегі түн жобасы іске қосылады. Яғни азаматтар әр айдың 4-ші сенбісінде сағат 21-ден 3-ке дейін елді мекендегі музейлердің бәрін тегін аралай алады. Сарапшылардың айтуынша, қолға алынған жұмыстар елдің рухани жаңғыруына серпін береді. Нақтырақ айтсақ, өткеннен өнеге алып, болашаққа биік мұратпен қарауға негіз болады. Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.